Енді ірі кәсіпорындардың қоршаған ортаға тигізген залалы үшін төлейтін айыппұлы оның салдарын жоюға жұмсалады. Бұл норма жаңа экологиялық кодексте жазылған. Бұрын айыппұлдан түскен қаржы көлемі жергілікті биліктің бағыттауы бойынша басқа салаға кетіп, экология тіптен назардан тыс қалып жататын. Бұл Теміртау сынды экологиялық мәселесі өткір тұрған қалаларға қаншалықты тиімді? Дәуренбек Бағдәулетұлы сөз алады. Қарағанды облысының бюджетіне өткен жылы қоршаған ортаға эмиссия ретінде, яғни зиянды қалдықтар үшін 17 миллиард теңгеге жуық қаржы түскен. Алайда оның нақты қанша көлемі экологиялық ахуалды жақсартуға бағытталғаны белгісіз. Белгілісі, жаңа қабылданған заң шеңберінде 2022 жылдан бастап жергілікті атқару орган айыппұлды 100% табиғатты қорғауға және оңалтуға жұмсауы тиіс. Ставка платы за эмиссию она будет расти. Ірі кәсіпорындар экологиялық талаптарға сәйкестендіру үшін олар 10 жыл ішінде ең озық қолжетімді технологияларды енгізеді. Бұл уақытта оларды эмиссия үшін ақша төлеуден босатамыз. Егер кәсіпорындар заманауи технологияларға көшпесе, эмиссия төлемдері 2025 жылдан бастап 2 есеге, 2028 жылдан бастап 4 есеге, 2031 жылдан бастап 8 есеге өседі. Сондықтан бұл жерде кәсіпорынның өзі қоршаған ортаға зиянды қалдықтарды аш шығаратын заманауи құралдарды қоюға ниетті болады. Теміртау қаласының экологиясына орасан зор кері әсерін тигізіп тұрған металлургиялық комбинат бар. Келісім бойынша ол алдағы уақытта ауаға шығарылатын зиянды қалдықтар көлемін кемі 30%-ке қысқартатынын айтқан. Алайда іс жүзінде бұған қол жеткізу мүмкін болмай тұрған көрінеді. Біздің жоспар бойынша, егер қазандықтар көгілдір отынға көшсе, зиянды қалдық көлемі азаюы тиіс еді. Алайда газдың бізге қажетті көлемі жеткізілмей отыр. Сондықтан альтернативті отын көзін қарап жатырмыз. Біз жауапкершіліктен қашып отырғанымыз жоқ. Бұл межеге алдағы 3 айда қол жеткіземіз. Халықаралық жасыл технологиялар және инвестициялық жобалар орталығы болса, елде экологияға ауқымды залалын тигізетін 50 кәсіпорын барын айтады. Олардың 18-і аудиттан өткен. Бұған қоса ақпан айында Қарағанды облысындағы бірқатар ірі кәсіпорындар жаппай тексеріліп, солардың заманауи технологияларға көшу дайындығы сараланады. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Василий Савкин, Аслан Демесбаев, Қарағанды облысы, қорытынды жаңалықтар.